Шығыс Қазақстанның қаһарлы қысына қазірден ақ қам жасау керек. Өңірге барған төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко коммуналдық техника мен қар тазалауға арналған көліктерді көріп, мамандардың қыс маусымына дайындығын тексерді. Биыл Шығыс Қазақстанда қысқа барлығы 677 техника дайындалған, олардың 30-ға жуығы жаңадан алынған. Қыс маусымына тас жолдардың бойындағы жылыту бекеттері де сақадай сай. Көктайғақта жолға себетін құм және басқа да материалдар қажетті мөлшерде. Жалпы Шығыс Қазақстан облысының қысы қатты болады. Қар да қалың түседі. Боран жиі соғады және сарышұнақ аязды күндері де көп. Шығыстың қысына қазірден қам жасамасақ өзімізге қымбатқа түседі. Өңірдің табиғаты өте қатал, сондықтан біз бұл өңірді үнемі назарда ұстап отырамыз. Облыстың қыс маусымына дайындық деңгейі жақсы. Төтенше жағдайлар болып жатса, әрине өз тарапымыздан барлық көмекті береміз. Бірігіп жұмыс істесек, қыстан жақсы шығамыз деп ойлаймын.